Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, өтініш біліп жүремге жазыласыздар ма? Лайк басасыздар ма? Лайк бассаңыздар, мен қатты қуанамын. Анорексия, мен көбіне анорексия, анорексия деп айтылады. Бұл видеоны көргеннен кейін сіз бұл не деген сұрақты ойлайсыз? Бұл ауру, бұл банағыдай, андай қыздар кездестірген боларсыздар. Мен салмақ қосам, мен не? Мен толықтап кеттім дейді. Хотя фигурасы өте жақсы. Дәл сондай көбіне қыздар жапа шегет. Олар кішкене вес қосам деп қорқат. Сәл вес қосса олар қатты диет ұстайды. Таблет кішет арықтататын. 1 килограмм қосам ба деп қатты қорқып жүреді. Бұлар өте арық болады. Салмағы көп болса 40-тан аспайды. Немесе 30 олар бұл аурумен ауырады. Салмақ қосам ба деп ауырады. Салмақ тастағанның кесірі слишком тастақ қоятта дым жемейді. Соның салдарынан анорексия деген аурумен ауырады. Анорексия өте жаман ауру. Анорексия жалпы емделетін ауру. Тек 6% қана анорексиямен ауырған адам қайтыс болады. Анорексиямен ауырған адам өте қатты арықтап кетеді. Экранда көріп отырғандай. Өте қатты. Одан кейін арықтағаннан кейін, дым тамақ жемейді ол, витамин жетіспейді, кальций, фосфор, өмірге адамға керекті неше түрлі витаминдер жетіспегенің кесірі арықтап кетеді. Гормональный нарушение болады уже. Организм витамин сұрайды, бәрін сұрайды. Сіз оған дым бермейсіз, ол адам дым бермейді оған. Мен салмақ қосам деп. Содан кейін осындай ауруға тап болады. Анорексия деген. Анорексиямен ауыратындар көбісі туысқандар, достарынан жасырат бұндай аурумен ауыратын көмейді. Олар тамақ ішпеуге тырысады. Көрсетпеуге тырысады соны тамақ ішпегендіктен. Содан байқауға болады. Аппетит жоқ, жануарға береді. Басқа да жағдай туындайды. Сіздер мына видеода көріп отырғандар, бұлар ничего, мен сіздерге просто қорқам көрсету. Анорексиямен ауыратындар өте жаман түрлер, қорқынышты. Тіпті интернеттен қарамасаңыздар да болады, бұлар өте арық. Мен өзім мына видеоны шығарам деп қатты желкеніп кеттім шыны керек. Құсқым да келіп кетеді шыны керек. Керек емес сіздер, кеңес берем. Бұлар өте арық. Міне мысал осындай. Анорексия кезінде салмақ өте тез түсіп бастайды. Тістің эмальдері слабый болып бастайды. Аппетит вообще төмендеп кетеді. Осылай жей алмайсыздар. Одан кейін сүйектер өте сыңғыш болып келеді. Тістер түсе бастайды. Жүрек ауруы пайда болады. Кишечник ауруы пайда болады. Анемия, судорога деген аурулар пайда болады. Бұл ауруды өзіңіз емделуге қатан тыйым салынады. Бұл ауруды тек дәрігермен кеңесіп емделген жөн. Себебі дәрігер мамандандырылған, ол біледі қалай емделу керек екен. Сонымен сіздер білесіздер бұл не ауру екенін. Яғни мысалы мен салмағым қазір 65 килограмм. Мен толықпын деп жүремді 50 болдырам. Бірден бетіп бұл еркекке өте болмайды. Мен бойым 175 мысалы. Мысалы мен 175, бұл вообще сәйкес емес. Мен аламда оны тағы да толықпын деп қорыққанын 40-қа жіберем. Одан кейін организм сбой береді уже. Гормон бәрі түсіп кетеді де, уже автоматически 39-38 болып қатты осындай. Бұдан жаман адам қарамайтын түп-түпті мутант десем де, Құдай кешірсін, күлгені жаман болып қаламын. Құдай өзінен қаштырсын дейме, бірдеме дейді, Құдай сақтасын, сіздер айтып қоясыздар ма? Бұлай айтқанда психическое расстройство ғой. Банағы психикалық ауытқу, мен салмақ қосам, мен тамақ жемеу керекпін деген сияқты, арықтау керекпін деген сияқты. Анорексия негізіне психологтар емдейді дейді, бірақ неде болса врачтарға барыңыздар. Психологқа барсаңыз психологқа, врачқа барыңыздар. Өз ауырыңызды айтыңыздар, олар сізге справка жазып береді. Ешқашан кейінге қалдырмаңыздар. Біліп жүремге жазылыңыз, лайк басыңыз, өзіңізді сақтаңыздар.